Қайырлы құрметті телекөрермен, эфирде таңғы ас айдары. Тәттіні жегенді және пісіргенді жақсы көретіндеріңіз болса, араларыңызда экранға жақынырақ отырыңыздар, себебі біз бүгін кондитерлік тағам дайындайтын боламыз. Ал оның дайындалу жолын бізге көрсететін Андрей Мырза, қайырлы таң, көңіл-күйіңіз қалай? Рахмет, өте жақсы. Бүгін көрерменді қандай тағаммен таңғалдырамыз? Қазір біз жидек кулагасын жасаймыз. Ол Беларусь елінің ұлттық десерті. Тамаша. Ал кулагаға не қосамыз? Итак, для этого нам понадобится... Көбісі табаға шарап құйып жатады. Оның орнына мүкжидек морсын қолдануға болады. Содан соң ақ және қоңырқан, крахмал дәмдеуіштер, оның ішінде бәден, кардамон, қаламыр, даршын, яғни корица таяқшалары қажет. Ары қарай қаймақтан және ақ шоколадтан жасалған мусс тартымды дәм үшін кішкентай прәндіктер мен сәбле ұнтағы және сәндеу үшін тәтті тулиптер керек. Ендеше ерекше асты дайындауды бастайық. Біз ең алдымен шарап пен шырынды қызып тұрған пешке қоямыз. Ішіне дәмдеуіштер мен қант саламыз. Сұйықтығымыз қайнағанша араластырып тұрамыз. Қайнағанша өзіңізге бір сұрақ қойсам. Сіз кондитер болған соң үнемі тәттілердің арасында жүресіз. Ал өзіңіз оларды қаншалықты жейсіз? Мен тәттіні өте жақсы көрем, бірақ олардың дәмін тек жаңа десерт түрін дайындағанда ғана көремін. Қалған уақытта мүлдем жемеуге тырысамын, себебі тез толып кетемін. Мөлдір біздің шырын қайнады, енді оны суытып, ішіндегі қоспаларынан сүзіп алу керек. Мінекей, біздің шырынымыз қайнады, қайнағаннан кейін оны 10 минут суыту керек екен. Ол суғанша ішіндегі қоспалары өзінің кермек дәмінен иісін береді. Ал 10 минуттан кейін мінекей біз сияқты алып тастайсыздар, шырын таза болу керек. Так. Сусын сәл суыған соң, оны пешке қайта қоямыз. Сосын суға араласқан крахмалды қойып, сұйықтығымызды қоюлатамыз. Әдетте кондитерлік тағамдарға қосатын затты таразымен өлшейді. Ал сіз қалай қосасыз? Мен де міндет түрде өлшеймін. Себебі ол тәтті дайындауда өте маңызды. Тіпті 1 грамда рөл ойнайды. Мысалы, қазырғана қосқан крахмалдың салмағы 25 грамм, су 2 есе көп. Ал шарап пен морс әрқайсы 187 граммнан. Біздің сусынымыз дайын болып қалды. Мінекей, біз қазір мына сұйықтыққа жидектерді саламыз. Оның ішінде таңқурай, шие, және құлпынай, қарақат бар. Айтпақшы, осы тұста айта кетсем, көбісі бұл десертке шарап қосысы келмейді. Бірақ оның құрамындағы спирт 65 градус ыстықта ұшып кететінін біле бермейді. Сол себепті оны қосудан қорықпаңыз деп айтар едім. Енді кулагамызды ыдыстарға жинайық. Біздің аналарымыз пісіретін кішкентай-кішкентай пряниктен, нано-пряниктер. Содан 4-5 данасын салады екенбіз. Оның үстін қаймақпен қайтадан жабамыз. Бұл бір жұмсақ, үлпілдек десерт болмақ. Қою кулаганы құямыз. Жаңа өздеріңіз көргенде оны крахмалмен қоюландырдық. Бірақ Беларусияда оған ұн қосады. Арғарай сабле ұнтағын саламыз. Бұл десертті таңғы асқа дайындап жатқан себебіміз кулаганы, яғни шырынды, оны кәдімгі ботқаның бетіне салып жесеңіздер де болады, өте дәмді болады, және өте пайдалы. Осылай да қалдыруға болады, бірақ біз бүгін қосымша дәм беру үшін мына кінелдермен сән дейміз. Кінел ол балмұздақ сияқты мұз қой. В принципе, да, она очень похожа на ванильное мороженое. Мінекей, біздің тағамымыз дайын, енді сәндеп жатырмыз. Осындай қатты қытырлақтарды бетіне қойып, қонағыңызға, өзіңізге осылай әдемі таңғы ас дайындап берсеңіз болады.
Ескере кететін жағдай. Бұл десертті кез келген торт сияқты. Бірнеше уақыт тоңазытқышта тұру керек. Себебі қоспалар бір-біріне сіңуі тиіс. Я хочу сейчас попробовать. Дегенмен мен дәмін көруім керек. Қазір дәмін көреміз. Оның тоңазытқышта бірнеше сағат тұрғанын күте алмаймын. Себебі өте әдемі болып тұр. Өте дәмді. Біздің тосапқа ұқсайды дәмі, бірақ сәл ерекше, өзгеше. Андрей Мырза, бізге осының жасалу жолын көрсеткенімізге үлкен рахмет. Ас болсын. Я құрметті телекөрермен, дәл осындай әдемі, тәтті, дәмді десерттарды өзіңізге, қонағыңызға дайындап берсеңіз болады. Үй жағдайында дайындау өте оңай. Ал біз келесі бағдарламаларда бұдан да басқа дәмді тағамдар дайындайтын боламыз. Сол себепті Таңшолпан бағдарламасымен бірге болыңыздар. Әзірге аман, сау болыңыздар.